Бұл дүниеде жаратылыстардың ішінде адам баласы көп зардап алып келеді. Адамдарда ойлау қабілеті болғандықтан ба, әлде басқа бір факторлардан ба білмедім. Ғалам қаншер, жауыз, қадігез, жүрексіз адамдар бар. Сондай адамның бірі Миссула қаласында, Монтана штаты, Америкада болған. Сіздермен бірге Fortress of History каналды көп адамдар жазылмай көреді екен. Каналға жазылып, лайк басыңыз, сіз үшін қиын емес, біз үшін үлкен көмегіңіз тиер еді. Ал онда жалғастырайық. Миссула қалашығында 70 мың адамдай тұрады. 11 сәуір 1974 жылы бұл қалада болған жайт бүкіл қаланы шошытты. Паунд жанұясына тал түсте қаншер кіріп, сол үйдің шаңырағын бұзды. Паунд жанұясы 5 адамнан құралды. Олар анасы Донна, әкесі Харви, шіркеу қызметкері болып жұмыс жасады, және 20 жасар Кенни мен Карен, 12 жасар Кетти, сол күні үйде 39 жастағы Донна болатын. Қаншер үйге кіріп бірінші Харви Паундтың тапаншасын олардың жатын бөлмесінен тауып алып, Донна Паундты ұстап алып, ұрып, төсекке жатқызып жіппен байлап зорлайды. Зорлағаннан кейін ол Доннаны тізесіне отырғызып басынан 5 рет тапаншамен атып өлтіріп кетіп қалады. Кейіннен полиция келіп Доннаның денесін криминалистер тексереді, және денесінің қасында тапаншаны тауып алады. Полиция Донна Паундтың қаншер ұрғанын, зорлағанын растады. Өкінішке орай, көп білмек болмады, кім және не үшін бұлай істегенін полиция білмеді. Алайда полицияда күдік тудырған 2 адам болды. Бірі Донна Паундтың күйеуі, діндар Харви Паунд. Полиция Харви Паундтың көңілдесі бар екен білді, бірақ сол қанды күнде Харвиде мықты алиби болды, яғни ол кезде ол басқа жерде болған, және адамдар оған куәгер еткен. Екінші күдікті адам, ол 20 жасар Уэйн Нэнс еді. Ол Доннаның баласының досы, оны сол үйдің қасында, Доннаны өлтіріп жатқан уақытқа көрген. Бірақ Уэйн Нэнсқа қарсы аса әрі ілмектер болмаған соң, оны да босатуға полиция мәжбүр болды. Осы оқиғадан кейін 5 жыл уақыт өтті. Миссула қаласынан 30 шақырым жерде Бивертейл саябағында жасөспірім қыздың денесін темір жолшылар тауып алған. Криминалистердің сараптамасы бойынша мәйітті 4 ай бұрын қаншер зорлап сол жерде өлтіріп кеткені. Полиция осығанға дейін жоғалып кеткен адамдардың тізімін қарауға кірісті. Олар тізімнен ол қызды таппаған соң, уақытша оның атын Бивертейл деп атап қойды. Олар бұл қыз кім екенін білмеді. 1985 жылы, желтоқсан айында Бивертейл саябағына бір фотосуретші келіп табиғатта суретке түсіріп жүрген кезде, жерден адамның аяғын байқайды. Полиция сол жерге келіп, бұл жас қызды да зорлап басына 3 рет тапаншамен атқанын анықтады. Мәйіт саябақта 3 айдай жатқанын жеткізді. Полиция бұл қызды да жоғалған адамдардың тізімінен таппады. Бірнеше күннен кейін Миссула қаласына жақын жерде тағы бір жанұяның шаңырағы шайқалды. Тереза Шук және Майк Шук ерлі зайыптылар, және 3 балалары болды. Олардың үйіне қаншер кіре сала, үйдің отағасын, яғни Майк Шукты тапаншамен басынан ұрып талдырады. Ал әйелінің аяғынан атып, балаларды бір бөлмеген қамап, қайтып келіп Майк Шуктың денесіне пышақ тығып өлтіреді. Қансыраған әйелдің аяғын қымтап байлап, қанды тоқтатып, оны жатын бөлмеге сүйрейді, Терезаны төсекке байлап зорлайды. Ісін бітіргеннен кейін қаншер Терезаны пышақтап өлтіреді. Кетер кезде үйді өртеп кетеді. Өртеніп жатқан үйді көрген көршілер 3 баланы өлімнен аман алып қалады. 9 ай өткеннен кейін, яғни 4-ші қыркүйек күні тағы бір оқиға орын алды. Миссула қаласындағы тұрғындарының бірі Кристина және Даг Уэлш еді. Олар ерлі зайыптылар. Олардың жиһаз шығаратын зауыты болды. 4-ші қыркүйек, түннің бір уақытында Даг Уэлш терезеден оның үйінің алдында жүрген адамды байқайды. Сыртқа шыққан кезде ол оның зауытында істейтін Уэйн Нэнсті көреді. Уэйн Дагқа оның үйін біреу аңдып жүргенін айтып, бірге іздеуге ұсыныс жасайды. Оған келіскен Даг Уэлш үйге кіріп қолшамын алмақшы болады. Үйге кіре сала ол басынан соққы алады. Құлап түскен Даг Уэлш артына бұрылады. Уэйн Нэнсті көреді, оның қолында тапанша болады. Естеріңізде болса, бірінші оқиғада, яғни Донна Паундты өлтірген күдіктінің бірі Уэйн Нэнс еді. Ол кезде оның жасы 20-да еді. 31 жасар Уэйн Нэнс Уэлш жанұясында жұмыс істеп жүріп Дагтың әйелі, яғни Кристина Уэлшқа көзі түскен. Ол оны көрген кезде онымен төсектес болуды армандайтын.
Жанағы оқиға оралатын болсақ, Даг Уэльш құлаған кезде, оның әйелі Кристина жүгіріп келеді. Қаншер тапаншамен Кристинаны қорқытып күйеуін байлауға бұйрық береді. Кристинаны ол екінші қабатқа апарып, төсекке жатқызып байлайды. Одан қайта төменге түсіп байлаулы болған Дагты ол қатты соққыға жығады. Одан кейін оны төменгі қабатқа сүйреп түсіріп, оны ағашқа байлап, 20 сантиметрлі пышақты алып Дагтың денесіне тығып алады. Пышақты шығарып ол қайта жоғарыға барып, Кристинаны шешіндіріп зорламақшы болады. Бірақ астынан бір дауысты естіген Даг есікті ашып, төмен түсе келе алдынан мылтық ұстаған Даг Уэльшке кезігеді. Даг Уэльш ойланбастан мылтықта болған жалғыз оқпен Уэйн Нэнсіпті атады. Ішіне тиген оқ Уэйнді тоқтатпады. Ол тұрып тапаншамен 3 рет Дагты атады. 3 оқтың біреуі ғана Дагтың аяғына тиеді. Даг мылтықпен қаншерді ұра бастайды. Ұрғаны соншалықты құлаған қаншердің басын мылтықпен езгілеп тастайды. Кристина дереу полиция хабар береді. Полиция келіп үшеуінде емханаға жібереді. Жолда қаншер Уэйн Нэнс жанын тапсырады. Ал Даг пен Кристина аман қалады. Қаншер Уэйн Нэнс жоғарыда айтылған адамдардың бәрін өлтіргені дәлелденді. Ол өлгеннен кейін үйін іздестірген кезде, әр өлген адамның соларға тиесілі заттар, суреттері, шаштар, киімдері табылды. Және 2 жас қыздың кім болғандары белгілі болды. Бәрімізді осындай жауыздардан Алла сақтасын.